Павлодарлық кардиологтар, онколог мамандармен бірлесе ерекше отаны сәтті жүзеге асырды. 61 жастағы науқастың бір ай ғана ғұмыры қалып еді. Медициналық тексеру барысында саркома анықталған. Аталмыш дерт өте сирек кездеседі. Әрі ешқандай ауру белгілері байқалмайды, дейді ақ халаттылар. Я, бұл сирек кездесетін ауру түрі. Сала мамандардың сөзінше, әлем бойынша мұндай ота бар жоғы тек 50 рет қана жасалған. Жоғарыда айтылған хирургиялық процеске 20-дан астам отандық маман қатысты. Айта кету керек, сирек кездесетін ота 10 сағатқа созылыпты. Ол бізге жүгінген кезде ісік жүрекке оң жақ атриумға дейін өсті. Сондықтан іс жүзінде бұл ісікке кардио орталықта диагноз қойылды. Бірақ біз бұл ісіктің қайдан пайда болғанын, оның қайдан шыққанын көргенде, біз ұсынылған емдеу әдістері туралы мәселені көтере бастадық. Өкінішке орай осындай көлемді ісікті емдеуге сәулелі терапия, химиялық терапия дәрменсіз. Сондықтан біз батыл шешім қабылдап, ота жасауға бел байладық. Қазіргі таңда нәтижеміз жаман емес. 10 сағатқа созылған отаға еліміздің білікті мамандары қатысты. Поэтому, уже собрав дополнительные силы среди онкологов, мы взялись за эту операцию. Дәрігерлердің батылдығы мен қайсарлығын ерекше атап өткен жөн. Алдымен науқастың бауырын алып, ісікті жойған. Кейін сау органдарын қайтадан орнына салыпты. Науқастың өмірін сақтап қалу үшін жасанды қан айналдыру аппараты қосылған. Қазіргі таңда 61 жастағы пациенттің жағдайы бір қалыпты. Реанимациялық бөлімшеде ем алуда. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ертіс ақпарат.